сәлем достар сіздермен бірге ол менғали ғали. Фиде, grand swiss екі мың жиырма мэн аралы Олы Британия, ең атақты швейцарка талай адамның арманы деп жатқанмын ғой біздің отандасымыз меруерт камалиденова 2005 жылғы халықаралық гроссмейстер 2351 және атақты полина шувалова 2001 жылғы халықаралық шебер ер азаматтар Элдер асында халықаралық гроссмейстер 2506. Екінің айырмаштығы өтүлкен 150 пункт деген ол өте көп. Сомен осы партияны бірге тамашылайық. E4, и 5 ATF6, PB5. Алдымызда Испания партиясы. A6, PB A4, ATF6, патшаны қорғыздық, PB E7 және D3. Енді бұл ә, бұның кезінде Андерсон ұтатын, кезінде Штайниц ұтатын және Смыслов, карпов енді жалпы испания партиясын ойнайтын адамдардың көбісі осыны ұнатады б бес піл б үш д алты дәл қазір сіздің испаниялық піліңізді жеп қойғысы келіп сол себепті ц үш былай h үш және мына ж төрттегі торды бақылауға алу керек ол өте маңызды h алты смыслов вариантына ұқсап тұр смыслов вариантына және василий васильевич Ө, және осы жерде ол кішкене пассив кішкене сондай ыңғайсыз ойын бұл жерде тура и бір и сегіз д екі ф сегіз ф бір а бес әрине мына пілді беруге болмайды бұл піл өте маңызды бұл деген испания пілі деп аталады италия пілі деп аталады бұл өте маңызды мына пілге қарағанда екеуінің кәдімгідей айырмашылығы бар с екі с бес ж үш енді бұл атақты маневр бәріміз білеміз деген ойдамын не мына жаққа келеді не мына жаққа келеді деген сияқты бл в жеті және д төрт барлығы дайын орталықты қопаруға біз дайынбыз жедік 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 және тура ц сегіз ашық жолды пайдаланып тұр және жартылай ашық жолда өзінің турасы тұр б үш мына торды бақылауға алу керек өйткені мына аттың секіруіне мүмкіндік берілмейді д бес и бес және ат и 4. бұл жерде енді мен не себепті пл ф төрт деп жүрген жоқ білмеймін мен оны ө, бір керемет нәрсемен түсіндіре алмаймын бірақ атты ж ф беске апардым мүмкін бұл дайындық мүмкін шынында да о бастан дайындалған вариант шығар бірақ не себепті негізгі орталықтағы мына сарбазды бере салғанын мен толыққанды түсінген жоқпын өз бетін өз енді өз ойымды білдіремін тура и бес піл ф төрт былай және уәзір ж 4 мүмкін осы жүрістердің арқасында қазір ақтардың белгілі бір басымдығы болатын шығар деген ойдамын өйткені қазіргі таңда піл h алты деген іс әрекетке мүмкіндік болып тұр h сегіз f үш мына ат оған ұнамайды былай жедік жедік және тура и бір компенсация бар әрине өтемақы деген сияқты өйткені мыналар деген барлығы тек қана уәзір қанатында орналасқан ал мына жігіттер мына жігіттер және тек қана патша қанатында орналасқан және ақтардың белгілі бір басымдығы бар f 6 h әр әртүрлі мүмкіндіктер бар былай жеуге болады былай жеуге болады деген сияқты қорқытуға мүмкіндік бар деп жатқанмын ғой әйел бір ерекшелігі олар мына ұзақ мерзімді шабуылға төтеп бере алмайды көбінесе б 6 патша H1, өткенің нау байлау әдісі, мұна атты байлап тастағыс тұр, G8 және піл I5. Ақырында бұл өзінің басымдығын, өзінің басымдығын ұлғайтып айтып бара жатыр, өткені, ә, ақырында бұл бәрліғы негізгі орталықты басып алды, және әртөлі мұнды H6, G7 деген амалдарды дайында бады. F6 және піл G3. Бұлай, G4, и бес жедік жедік және біл, и бес көрдіңіздер ма өте тегеурінді шабуыл мына ж жетідегі сарбаздың қал жағдайын білгісі келіп тұр өте жақсы керемет шабуылды жүргізіп жатыр былай уәзір ж алты жедік енді ә, көрініп тұр қазіргі таңда біз мынаны дайындаймыз болашақта ол үшін бізде мынандай жасырын батареямыз бар жедік жедік с сегіз жедік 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 және д 4 үлкен бір басымдыққа ие болды бірақ бұл деген жеңіске алып келе ма деген сияқты былай и үш былай f бес ж бір жедік жедік және д 4 не айтуға болады дәл қазір ақтардың бес сарбазы бар ал қаралардың бар болған төрт сарбазы бар былай және ат д бес осымен қарсылас деген екі сарбаздан айырылды E6 б 6 бірақ ә, бұл жерде кішке не бір әр көңілге әртүрлі күдік келеді. Мына пил деген ақ қара түсті. Ә, түстер бөлек білдердің арасында күресте андасында тең түсу деген ә, болып тұрады. B7 3 F4 ж 4 ж 6 F2 H5 A7 G5 B8, A5, A3, жүрдік, жүрдік, жедік, жедік, білді, Д6, бұлай жедік, жедік. Сонымен ойын тек қанам патша қанатын ауысты, бірақ ақтардың 2 артық сарбазы бар, бұл деген жетет деген ойдам. Ж3, жедік, жедік, Ж7, шақ, бұлай, H4, патшаның белсенділік өте маңызды, F4, А5, А4, c 7 шах. Енді барынша алыста орның астырат. Мұна атты пілді өткені. Ол білттір, мұна атты деген секіріп, қос соққының арқасында сіздің піліңіздек бөтуі мүмкін. g 4 Лай, H4, H5, F4, H6, және H7. Әрине, ә, қазіргі таңда уәзірге айналдырғысы келіп тұр жедік шах қос соққы жедік шах ж 4 f5 былай и үш f 5 былай f4 жедік жедік сонымен ә, мені қызықтырған осы жағдай атпен пілмен ә, сіздер мат қоя аласыздар ма деген сұрақ маған әм, үлкен басымдық әрине бұл деген бірақ кезінде анна ушенина деген әлем чемпионы болған әйел мат қоя алмады бұл жерде айта кететін жағдай бұл күрделі тақырып өте сирек болатын жағдай мына тек қана мына торларда ғана сіздер деген мат қоя аласыздар өйткені мына піліңізге байланысты болу ә, және ұм, жалпы меруерт камалиденова ә, ержан жақсылықұлы шәкеновтың шәкірті және қазақстан республикасына еңбек сіңірген бапкердің шәкірті бұл ережелерді ол өте жақсы білет деген ойдамын енді оның техникасын ә, тамашалайық былай б төрт көрдіңіздер ма ә, мына торлардың бірде біреуіне баруға мүмкіндік жоқ көрдіңіздер ма барлық торларды бақылау қалды. д 6 б 6 и 5 былай шах былай артқа қарай кеттік және д 8 былай енді сіз деген мына қара патшаны оның қауіпсіз торлары мынау және мынау екі қауіпсіз торы бар өйткені бұл жерде мат қою мүмкін емес иә кешірім сұраймын тапсыз бадым иә екі қауіпсіз торы бар сол себепті сіздердің басты мақсаттарыңыз қазір бұны шығару а жеті шығарасыздар ә, д бес әрине теория жағынан бұл қиын емес бірақ ә, партияда кездессе осыны ұмытпаңыздар түстің пілдің түсіне сәйкес пілдің түсіне сәйкес сіздер деген не мына жерде не мына жерде мат қоя аласыздар мынау сызылмады ғой дұрыстап былай басқа амал жоқ с сегіз шах д алты и алты шах ф бес д сегіз f 6 д 6 ж бес барлық торларды сіздер бақылауда ұстау керексіз ешқай шықпайтындай f бес ж алты h алты және F5. осымен ойын аяқталды шах дайын және мынандай мат қойға дайын не айтуға болады керемет ә, ержан жақсылықұлы шәкеновтің шәкірті камалиденова ә, меруерт ә, техникан өте жақсы біледі және ә, осын әдемлеп тұрып тамашылады. видеоны енді ә, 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 осы жерден бастап тоқтатып тағы бір қарасаңыздар болады үйде бір шынығып көріңіздер өткені мат тек қана мына h де және мына A1-де ғана жүзеге асырылады басқа торларда мына жерде мына жерде және мына жерде мат қоюға мүмкіндік жоқ ешқандай мүмкіндік жоқ осыны сіздер деген өте жақсы білулеріңіз керек және міндетті түрде мына қауіпсіз тордан немесе мына қауіпсіз тордан ә, шығаруға тырысу керек жақсылықта кездесейік сау саламат болыңыздар